Миғраждағы оқиғалардан бірге пайғамбарымызға сол жағы көкке көтерілгенде Алла тағала пайғамбарымызға жәннатты да тозақты да көрсеткен еді. Сонда пайғамбарымыз айтады ғой, маған жәннат көрсетілді дейді. Сол жәннатқа қарағанда жәннатқа кіргендердің көпшілігінің кедейлер екендігін көрдім дейді. Байларды да көрдім, бірақ байлар дейді қамалып тұр екен дейді. Өйткені олардың сұрақ жауабы көп қой дейді. Және дейді маған дейді тозақ көрсетілді дейді. Тозақ көрсетілгенде дейді, тозаққа кетіп атқан үмметтердің дейді ішіндегі дейді, яғни көбісі дейді әйелдер екен дейді ғой, әйелдер екен дейді. Яғни тозаққа не үшін әйелдер көп түсетіндігі жайында пайғамбарымыздың бір хадисінде келеді ғой. Яғни пайғамбарымыздан сұрайды әйелдер, Алланың елшісі, тозаққа кімдер көбірек түседі дегенде әйелдер көбірек түседі деген айтқаны бар. Не үшін деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, өйткені әйелдер дейді көп сөйлейді дейді ғой. Екіншіден дейді әйелдер өзінің күйеуінің қанша жақсылық көріп жатса дейді, бір жаманшылық көріп қалса бүкіл көрген жақсылығын нөлге шығарып тастайды дейді ғой. Міне сол үшін олардың тозаққа көп кететін себебі сол дейді. Расында да бәріміздің әйеліміз бар, үйдегі жұбайымыз бар. Сізге қанша сіз бағасыз, қағасыз, киіндіресіз, ішіресіз, жегізесіз, бір күні төркініне тойға бармай қойыңызшы не болады екен. Сол кезде көресіз айқайдың көкесін. Яғни соны пайғамбарымыз айтып отыр ғой, әйелдердің осы қылығы үшін тозаққа көбірек кетеді дейді ғой. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, тозаққа дейді, менің үмметімнің ішінен дейді 18 түрлі әйелдің тозаққа баратындығы көрсетілді маған дейді ғой. Ең көп менің үмметімнің ішіндегі әйелдерден 18 түрлі әйел дейді. Яғни әрине оны бәрін санамалайтын уақытымыз шектеліп қалды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы тозаққа қатысты тағы да былай деп келеді. Маған дейді тозақтықтар көрсетілді дейді. Сол тозақтықтардың ішінде дейді тілдерін тозақта өздерін кесіп тұрған адамдарды көрдім дейді. Яғни азапталып жатқан адамдар. Тілдерін дейді тозақта өздері кесіп азапталған адамдарды көрдім дейді. Сонда Жәбірәйілден сұрадым, Жәбірәйіл, бұлар кім? Бұлар не үшін азапталған десе, бұлар дейді мына дүниедегі ақындар еді дейді. Тіліменен әртүрлі нәрсені айтып дейді, екі адамның арасына от салып, яки болмаса күпірлікке себеп болатын ақындардың азабы сол тозақтағы тілдерінен өз-өздерін кесу арқылы азапталады дейді. Екінші тағы да бір азапталған қауымды көреді. Қарындарына шоқ, от болғандар дейді. Яғни шоқпен от болып азапталған адамдарды көреді қарында дейді. Сонда сұрайды Жәбірәйілден, Жәбірәйіл, мына адамдар кімдер? Бұлар және де не үшін азапталып жатыр деп сұрайды. Сонда Жәбірәйіл періште айтады, бұл адамдар мына жалған дүниеде жетім жесірлердің дейді азығын жегендер дейді. Жетім жесірлердің малын тартып алып жегендердің азабы осы дейді. Өйткені Құран кәрімде аят бар, жетімдердің малына жақындамаңдар. Жетімдердің малын хақсыз жеу ол тозақта қарынға отын байлап жүргенмен тең деген аят бар былайша айтқан кезде. Сондықтан да пайғамбарымыз соны ескертіп отыр. Яғни жетімнің малын алуға болмайды. Оны тартып алатын болсаң тозақта осылайша жаза көрсетілгендігін пайғамбарымызға Миғражда білдіреді. Үшінші дейді, өз қарындарын көтере алмай жүрген адамдарды көрді дейді. Өз қарындарын көтере алмай мес болып сол жерде азапталған адамдарды көргенде Жәбірәйілден тағы сұрайды. Бұлар кімдер, не үшін азапталып жатыр дегенде, мына өмірде процент жейтін адамдар еді дейді. Өсім. Қазір енді өсім деген бір проблема болды ғой. Өсімменен туылатын болдық, өсімменен өлетін болдық, өсімменен қатын бала шағалы болатын болдық, садақаны сонымен өтетін болдық, үй жайды айтпай қойғанда. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисі бар. Қиямет қайымның ақыр заманның бір белгісі бар дейді, кіші белгісі. Проценттен өсімнен нәсібі соның шаңы тимейтін адам қалмайды дейді ғой, қиямет қайым жақындаған кезде. Осы тұрған көпшілігіміздің проблемамыз сол процентте ғой. Әрқайсымыз ана банкте, біреуміз мына банкте, ана хом кредитте, былайша айтқан кезде намаз оқып жүрсек те соған барып жатырмыз ғой. Ал сырттағы адамдарды біз айтпай-ақ қояйық. Және төртінші пайғамбарымыздың көргені, бастарына темір шоқпарлармен ұрылып азап шеккен адамдарды көрдім дейді. Бастарын темір шоқпармен ұрып азапталғандарды көргенде сұрайды, бұлар кімдер дейді. Сонда пайғамбарымызға Жәбірәйіл періште, бұлар дейді таразыдан жейтін адамдар дейді. Таразыдан алдайтындар. Вайлул лил мутаффифин деп келетін сүре бар, мутаффифин сүресі. Базарда саудамен айналысатын бауырларымыздың құлағына алтын сарға Құран кәрімде Алла тағала қатаң түрде ескертеді. Таразыдан жемеңдер, метрмен өлшеп тартқан кезде одан да жемеңдер дейді. Оның қияметтегі азабы осы, басына темір шоқпармен ұрып жазалайды. Сондықтан да жалған дүниеде жаңағы 1 грамм, 2 грамм жеп жүріп, ақыретте оның азабын тартпаңыз. Алтын күміспен айналысатын бауырларымыздың құлағына алтын сырға, яғни алтын күмісті грамменен жеп, содан жағы байып жатқандарымыз бар ғой.
олардың да баратын жері ертең тозақ болады. Өйткені Алла тағала тараздан жемеуді бұйырды. Не болса да шындықпенен, ақиқатпен өмір сүрейік ағайын. Бесіншісі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, денесінің бәрі жанып тұрған адамдарды көрдім дейді. Түгелімен денесі жанып тұрған адамдарды көріп сұрадым дейді. Бұлар кімдер деп дейді. Сонда Жәбірайыл періште айтады, бұлар дейді, бұл жалған дүниеде ғұсыл қиынбайтын адамдар еді дейді ғой. Ғұсыл қиынбайтындар. Әрине біз намаз оқып біз ғана ғұсылды білерміз ау. Біздің ағайын туыстарымыз яки болмаса айналамыздағы адамдардың 99% ғұсыл қиынбайды ғой, жарықтық. Ал енді ол күнә, құрметті ағайын. Ғұсылсыз жер басу күнә болады. Ғұсылсыз жер басу. Оны көпшілігіміз айта бермейміз де ғой, өкінішке орай. Бір ұятты тірлік деп ойлаймыз, бірақ та тозаққа жетелейтін амал ол да. Ғұсыл қиынуды үйрету керек, қадірлі ағайын. Алтыншысы, желкесінен тілдерін шығарып жазаланған адамдарды көрдім дейді. Желкесінен тілдері шығарылып жазаланғандар. Сонда бұлар кімдер деп сұрағанда дейді. Бұлар дейді, бұл дүниедегі өсекшілер мен ғайбат айтатындар еді дейді. Солардың азабы сол тілін шоққа орап азаптау дейді ана дүниеде. Жетіншісі дейді, тілдері аяқтарына оралып азаптаушылар дейді. Тілдері аяқтарына оралып азапталған адамдарды сұрайды ғой, бұлар кімдер дейді. Сонда пайғамбарымызға Жәбірайыл періште айтқаны, бұл жалған дүниеде арақ ішетін адамдар дейді. Әрине арақтың ішіне шарап та кіреді, вино да кіреді, пиво да кіреді, без алкогольный пивоң да кіреді оның ішіне. Сондықтан да мына кейбір жастарымыз өздерінше, жоқ мен пиво ішпеймін, без алкогольный пиво ішемін дейді ғой. Ол пиво да сол жаңағы пивной дрожжмен жасалады. Сондықтан да без алкогольный немесе алкогольсіз деген нәрсе болмайды, барлығы бір категорияның ішіне жатады. Сондықтан да соны ішкен адамдардың азабы. Өйткені Құранда аят бар, хадисте келтіріледі. Арақ ішкен адамдардың, шарап ішкен адамдардың қияметтегі азабы жайында келген кезде қан аралас іріңді, қайнаған қан аралас іріңді аузына құятын болады дейді. Яғни бұл дүниеде ащыны іштің, ана жақта жиіркенетін нәрсені ішесің болады дейді. Сондықтан да пайғамбарымыз бүкіл жаманшылықтың атаудың анасы бұл ішімдік деп атаған. Бір жұтым шарап ішкен, арақ ішкен, пиво ішкен адамның пайғамбарымыз бұйырғанда 40 күнге шейін намазы қабыл болмайды, 40 күнге шейін тілеуі қабыл болмайды. Ал біздер жарықтық тойда барамызда арақ шараптың арасында түрлі тосты айтамыз ғой. Ол тосты батаны қарасаңыз Алатаудан да биік тілек айтамыз. 1 жылға жетер-жетпес сол жас, 2 жас ажырасады. Неге? Сенің дұғаң қабыл болған жоқ. Өйткені ана жерде арақ тұрды ғой. Арақ тұрған жерге дұға жасалмайды. Және де тағы бір аянышты бір жағдай бар, құрметті бауырлар. Осы нәрсені дұрыс жеткізуіміз керек. Кейбір той садақаның артынан Құран оқып бата береді. Мен өзім куә болдым, таң қалдым. Сен ішесің, арақ шарабың тұрады, содан кейін ең соңында Құран оқиды, ақсақалға бата бергізеді. Ол садақа емес қой, той ғой. Ал сол тойда сен арақ ішіп отырып қалай Құран оқисың, қалай 2 жасқа бата бересің? Олай болмайды, қадірлі ағайын. Бұл үлкен күнә болады. Өйтіп Алланың кәлемін мазақтауға болмайды. Сондықтан да ағайын туысымызға түсіндірейік. Тойымызда арақ шарапты қойып алып, артынан Құран оқып, Құдай ұрып жүрмесін. Ертең айтпады деп жүрмеңіздер дейді. 8-ші, омырауынан асылған әйелдерді көрдім дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Сұрайды ғой, омырауынан асылған әйелдер не үшін деп сұраған кезде, бұл дүниеде олар сол көкіректерін ашып, сұлулықтарын көрсетіп, балдарын емізбей жүрген әйелдер еді дейді. Сондықтан солардың азабы сол омырауларынан көтеріліп, асылып, азапталады дейді. Сондықтан да апа қарындастарымызға, қыздарымызға иге болайық, көкірегін ашпай, қадірлі ағайын. Ол аурат болады, оның азабы оған және де айтпаған сізге болады. Сол себепті қадірлі ағайын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям миғражда осындай жағдайлардың болғандығын бізге жеткізген. Әрине біз бұған сенеміз, өйткені Құран кәрімде аят бар. Кім миғраж оқиғасына сенбесе, кәпір болады, діннен шығады. Алла тағала Исра сүресі Құранда 17-ші сүренің 1-ші аятында былай дейді: Астағфиру билlah, субханаллази асра би абдихи лейлан минал масжидил харами илал масжидил ақса аллази баракна хауляху линурияху мин аятина иннаху ва-самиул басир дейді. Алла пәк мұғжизаларымызды көрсету үшін бір түні өз пендесінен Мұхаммедті Әл-Харам мешітінен төңірегі тұнған береке байлық Әл-Ақса мешітіне алып келді. Шынында ол естуші әрі көруші деген Алла тағаланың осы аяты біздерге миғраж оқиғасының болғандығының негізгі дәлелі. Сондықтан да қадірлі ағайын, миғраж оқиғасына сенбестік танытқан адам Алла сақтасын діннен шығып кетеді. Біз оған сенеміз. Алла тағаладан болған үлкен мұғжиза деп білеміз. Бұл 621 жыл болған Ережеп айының 26-сынан 27-сіне қарай